Всем привет! Сіздермен бірге Сара, мен бүгінгі кулинарный влогыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай фунчоза салатын жасайтын боламыз. Өте дәмді болып шығады. Жасалу жолы да өте оңай. Жасап көрсеңіздер болады. Бисмилля деп бастаймыз. Ең алдымен қуырылатын ингредиенттерден бастаймыз. Осындай куриный филені кубиктеп турап, тұз қосып, және де үстіне осындай қара бұрыш, соевый соус қосамыз да барлығын жақсылап араластырып, 5-10 минуттан кейін қызып тұрған табаға майымызды құйып, осылай қуырып аламыз етімізді. Етіміз қуырылып жатқанша біз кеңірек ыдысымызға фунчозамызды салып, ол қатты болып тұр. Фунчозамызды салғаннан кейін қайнап тұрған ыстық суымызды фунчозадан асырып құямыз да 10-15 минутқа бұқтырып қоямыз. Оға дейін етіміз дайын болды. Етімізді қуырып болғаннан кейін 2 жұмыртқамызды осылай жарып алып, қуырып аламыз да, бұны суытып қоямыз. Фунчозамыз дайын болды, сүзіп алдық та суытып қойдық. Ал енді турайтын ингредиенттерімізге көшетін болсақ, бірінші қиярымызды, одан кейін сәбісімізді кез келген теркадан өткізе берсеңіздер болады. Суыған жұмыртқамызды тураймыз, одан кейін етімізді қосамыз. Ең соңында фунчозаның өзін қосып, чим-чим қосамыз. Одан кейін соевый соус қосамыз. Бұл жақта түспей қалыпты. Соевый соусты қосып жақсылап араластырамыз да дастарханға ұсына береміз. Осымен кулинарный влогым аяқталды. Тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі кулинарный влогқа дейін пока-пока.